Расында онлайн оқыту оңай болайын деп тұрған жоқ. Өйткені еліміздегі жүздеген ауылда интернет жоқ. Бар болғанның өзінде жылдамдығы төмен. Қашықтан оқыту мәселесі тіпті облыс орталығына жақын орналасқан елді мекендерде де өзекті проблемаға айналды. Ауыл жұрты тығырықтан шығар жол іздеп баланы қалай оқытамыз деп әлек. Үзгітті Айтықов елді мекені Өскемен қаласынан небәрі 45 шақырым жерде. Бірақ ауыл халқы әлі күнге дейін интернет игілігін көре алмай келеді. Ұлан ауданына қарайтын ауылда тіпті ұялы байланыстан ашар. Ауылда тек таулы жерлерде ғана ұстайды. Ауылдың ішінде көп ұстамайды. Интернет ұстамайды. Балаларды онлайн оқытатын болып шешілгелі бері ауыл жұрты жаппай ұялы байланыс сигналын күшейтетін антенна орнатуға көшкен. Сатып алу мен орнату 60-70 мың теңге көлемінде. Алайда жарнамасы жер жаратын құрылғы да мәселені шеше қояр емес. Сөйлесу мүмкіндігі бар. Интернетке онлайнға кіріп, бірден кейін қарап керек материалдарды алып, онлайн байланыс жасау деген тіпті мүлдем мүмкін емес нәрсе. Үзгітті Айтықов ауылындағы мектепте 100-ден астам бала бар. Олар қашықтан қалай білім алады деген сауалға ата-аналар жауап таппайды ал. Ауылға келген студенттер де қиналып жүр. Дәріс тыңдап сабаққа қатысу үшін телефонын ұстап тау тастың үстіне шығып кетеді. Интернеттің қадірінде бәрінің қадірін қазір білдік деген сөз. Сондықтан бізге енді мына ата-аналар атынан барлық ауыл атынан менің өтінерім балаларға осылай онлайн оқисыңдар дегендегі бізге интернет сет деген нәрселерді жасап берсе деген. Интернеттің жоқтығынан онлайн оқыту ойдағыдай болмайын деп тұр. Бұл проблема еліміздегі жүздеген елді мекенге ортақ. Шалғайда жатқан ауылдарды айтпағанда, қаланың іргесіндегі елді мекендер ғаламтордың игілігін көре алмай отыр. Шығыс Қазақстаннан Берік Көшербай, Нұржан Қалекенов, Қазақстан ұлттық телеарнасы.